Солтүстік Қазақстан облысында көктемгі тасқының беті қайтты. Синоптиктердің айтуынша, Есіл өзенінің арнасы барлық гидробекетте төмендеген. Мысалы, бүгін таңертең Петропавлда судың деңгейі 17 сантиметрге түсті. Сергеев су қоймасындағы жағдайда тұрақталып келеді дейді мамандар. Қазір бөгет үстімен сарқырап жатқан ағынның биіктігі 175 сантиметр. Оған ешқандай қауіп жоқ. Естеріңізге сала кетейік, биыл өңірде Есіл өзені қатты тасып, 4000-ға жуық үйді су басып қалды. Көктемгі тасқының екінші толқыны өтті. Қазір Есілдің қаламаңындағы тереңдігі 12 метр 99 сантиметр. Болжам бойынша өзен бір айдан кейін тартылып, өз арнасына түсуі тиіс.